Қорғаныс саласындағы маңызды басым шаралардың бірі Жамбыл жерінде ұйымдастырылды. Айша Бибі полигонда екі жақты командалық тактикалық жаттығу өтіп, батыс және оңтүстік өңірлік қолбасшылықтары ұрыс саласында кәсіби біліктіліктерін сынап көрді. Атырау қаласынан бір топ офицерлік құрам әуе қорғаныс күштерінің әскери транспорттық авиациясымен таразға ұшып келді. Осы мезетте жаттығудағы қарсыластары оңтүстікті қалқалап тұрған қолбасшылық өкілдері Айша Бибі полигонына бағытталып, онда командалық пункттерді жасақтап үлгерді. Топтық шара барысында қос тарап түрлі жауынгерлік амалдарды орындап, дайындықтарын пысықтады. Батыс өлке сардарлары шабуылдаушы ретінде әрекет етсе, оңтүстік аймақ қорғанысын қалқалады. Қос тарап жедел құрамды жасақтап алған соң жоспарлар бекітілді. Қорытынды кезең отар әскери базасы 40-шы Мәтібұлақ ұрыс саласында қару атудан батальондық тактикалық жаттығуға жалғасты. Оған 21-де 450 әскери бөлімінің танк батальоны, 82-де 796 әскери бөлімінің ауыр гаубикалық артиллерия дивизионы қатысты. Аталмыш шара 2018 жылдың жоспарына сай құрлық әскерлерінің жоспарлы дайындығын пысықтау үшін қолға алынды. Нәтижесін жоғары бас қолбасшының өзі оң бағалап отыр. Бұл оқу-жаттығуда әскерлер қолбасшылары өздерінің штабтары мен оперативтік басқармаларды операцияларда қолдануға шешім қабылдайды. Және қатысып отқан офицерлердің оперативтік дайындық деңгейлері және білімдері тексеріліп, баға қойылады. Бұл оқу-жаттығудың нәтижесінде офицерлер өздерінің оперативтік дайындықтарын және білімдерін шыңдайды.